Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді, жылдам дайындалатын банан қосылған печеньенің жасалу жолын ұсынамын. Бұл печенье менің отбасыма өте қатты ұнады. Пісіп жатқандағы хош иісі өте керемет. Сіздер де жасап көріңіздер. Печенье үгітілмелі болып шығады, арасы толықтай піседі. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бізге керекті заттар: банан, жұмсақ сармай, қант, тұз, ұн, қопсытқыш және какао. Барлығының мөлшерін видеоның астына описанияға қалдырамын. Ең алдымен бананды ыдысқа бөліп аламыз. Сонан соң шанышқының көмегімен езіп шығамыз. Достар, менің каналымда басқа да печеньелердің жасалу жолдары бар, қарап көріңіздер. Ендігі кезекте қантты саламыз. Бөлме температурасындағы жұмсақ сармайды саламыз. Келесі кезекте барлығын жақсылап араластырамыз. Силиконды лопаткамен немесе шанышқымен араластырсаңыздар болады. Сонан соң тұз саламыз. Ендігі кезекте какао саламыз. Қопсытқыш саламыз. Онда аз-аздан сала отырып, жұмсақ қамыр илейміз. Онда міндетті түрде електен өткіземіз. Мен алдын ала онда електен өткізіп дайындап алдым. Оны әркімде әртүрлі болғандықтан мен описанияда жазып қойған ұннан сізде көп немесе аз кетуі мүмкін. Сондықтан онда аз-аздан сала отырып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илейміз. Бастапқы кезде силиконды лопаткамен араластырып, ары қарай қолмен илеймін. Мінекей достар, бізде қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр дайын. Қамырдың жұмсақтығы сондай, жұмыс жасауға өте ыңғайлы. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Алда бұйырса көптеген тағамдардың жасалу жолдарын салатын боламын. Келесі кезекте қамырды қатты жұқада қалыңдай етпей орташа етіп жаямыз. Үстелдің үстіне аздап ұн себеміз. Қаласаңыз қамырды бірнеше бөлікке бөліп барып жайсаңыздар болады. Қамырды жайып алғаннан кейін печеньенің формасын шығарамыз. Печеньенің формасын қалауыңызша әртүрлі қылып жасауға болады. Дайын болған печеньелерді формаға пергамент қағазын төсеп немесе сармай жағып орналастырамыз. Артық қалған қамырларды қайтадан жайып пайдаланатын боламыз. Печеньенің пісіп жатқандағы хош иісі өте керемет. Дайын болған печеньелерді алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 15 минут пісіріп аламыз. Мінекей достар, банан қосылған өте дәмді печенье дайын. Печенье өте оңай жасалады, үгітілмелі болып шығады. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Осы видео ұнаса достар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Ақшолпан.